Аруждан манифесі. Қазақстан Республикасының ата заңы, конституция, мемлекеттің іргелі принциптері, қоғамдық келісім және саяси тұрақтылық, халықтың игілігі үшін экономиканы дамыту, қазақстандық патриотизм, маңызды мемлекеттік мәселелерді демократиялық әдістермен шешу, оның ішінде республикалық референдумде немесе парламентте дауыс беру. Құрметті отандастар, бүгін біз бұрын-соңды болмаған өміріміздің әр саласындағы үйреншікті білім алу, жан-ұя құндылықтары, адамгершілік принциптер мен жалпы адами болмысымыз туралы түсініктеріміздің астан-кестен шығаратын өзгерістерге куә болып отырмыз. Бұл жаңа өмір Қазақстан қоғамын үшке бөлді. Біріншісі, жаңалықтардың бастамашылары және бұл жаңа формат өміріне неғұрлым ауыртпалықсыз, жұмсақ еніп, оның ішінде өзін еркін сезініп, бұл жағдайды пайдалану арқылы ақша табатындар. Екінші топ, қоғам белсенділері және заңгерлер, шындықты байсалды бағалап, бүкіл күш-жігерін салып, келер апатпен күресушілер. Үшінші топ, болып жатқан жайттардан хабар жоқ, немесе сен тимесең, мен тиме бадырақ дегендей бұл мәселе ғажайып бір күштермен өз-ақ шешіле салатынына сенімді адамдар. Шындығына келгенде, сен қай топқа жатасың, және сол топта қалуыңды қалайсың ба? Біз қоғам қайраткерлер мен заңгерлер, әр түрлі ұлт, жас және кәсіп иелеріміз. Біз қазақ елінің жарқын болашағын аңсаушыларымыз. Бізде әкімдік және ақшалай ресурс жоқ болса да, отан ешқашан сатылмайды деген түсінік терең қалыптасқан. Отан ол ата заманнан келе жатқан дәстүрлі мен әдет-ғұрпы, төл мәдениеті мен тарихы бар, ата-бабамыздан аманат етіп қалдырған халықпыз. Біз ата-бабамыз аңсаған тәуелсіздіктен және ұлттық құндылықтарымыздан айырылғымыз келмейді. Біздің ұлттық құндылықтарымыздың, намыс жігеріміздің, төл мәдениетімізді таптатқызатын, батыстың ұятсыз заңдарына бағындырғысы келетін, қой терісін жамылып мемлекетіміздің тұтастығын бұзатын шет ұйымдар мен фондтарға қарсымыз. Бізді отанымызға деген сүйіспеншілік біріктіреді. Республика деген сөз латын тілінен республика, қоғамдық жұмыс дегенді білдіреді. Демек, біз отанымыздың азаматтары ретінде бәрімізге ортақ жұмысты жұмыла атқаруымыз қажет. Бүкіл халық бірігіп, дені сау, білімді және дамыған қоғамды құруға шақырамыз. Аманат етіп қалдыратын мемлекетіміз үшін болашақ ұрпақ алдында жауаптымыз. Сондықтан ешкім тоқтата алмайтын отанымызға деген махаббаттың қуатты толқынына айналайық.